Енді 66-шы беттегі 6-шы есепті түсіндіретін боламын. 6-шы тапсырма есепті шығар, яғни 6-шы есеп. Есепті шығарардан алдын оқушылар есептің неше бөліктен тұратынын білу керек. Мысалы, есептер шарты, сұрағы, шешуі, жауабы 4 бөліктен тұрады. Енді тапсырманы оқып, есепті оқып, шарты мен сұрағын бірінші ажыратуымыз керек. Әлия 9 теңгеден 5 дәптер және 540 теңгеге қойын дәптер сатып алды. Ал Сырым 9 теңгеден 4 дәптер және 345 теңгеге альбом сатып алды. Олардың қайсысы көп және қанша ақша артық жұмсады? Шарт мен сұрағын ажыратып алу үшін сұрағын бірінші ажыратып алған кішкене балаларға оңайырақ. Есепте не белгісіз, яғни не сұрап тұр. Сұрағын ажыратып алу арқылы шартын біз оңай ажыратамыз. Олардың қайсысы көп және қанша ақша артық жұмсады дейді. Демек, Әлия мен Сырымның қайсысы қанша артық ақша жұмсағанын бізден сұрап тұр. Одан демек қалған екі сөйлем бізде шарт болып есептелінеді. Осы шартынан біз қысқаша шарт құрастыратын боламыз. Бұл жерде Әлия мен Сырым жайында айтылып жатыр есепте. Егерде тек қана бір оқушы дәптерге және альбомға жұмсаған ақшасының айырмашылығын қайсы затқа қанша артық ақша жұмсады дегенде сұрақ болатын болса, онда біз Әлия деп көрсетудің қажет жоқ. Тек алынған заттардың бағаларын және сұрағын шешуін жазып кетуімізге болады. Ал бұл жерде екі оқушы болғандықтан оқушылардың аты толық жазылады. Мысалы, Әлия 9 теңгеден 5 дәптер дейді. Демек, шарты деп көрсетеміз, қысқаша жаза беремін. Шарты Әлия 9 теңгеден 5 дәптер. Жазамыз, толық жазудың қажет жоқ. 9 теңгеден 5 дәптер және 540 теңгеге қойын дәптер сатып алды. 540 теңгеге қойын дәптер, демек ол бір қойын дәптер. Бір қойын дәптер 540 теңгеге. Қойын дәптер деген сөз, балалар, бір сөз қосылып жазылады, бірақ шартта түсінікті болу үшін қ-ды деп белгіледім, яғни қойын дәптер екені біліну керек. Өйткені 9 теңгеден 5 дәптерде ол да дәптер. Демек, айырмашылығын балаларға түсінікті болу үшін осылай қысқартып, осылай қысқартуға да және болады. Енді Сырым 9 теңгеден 4 дәптер, 345 теңгеге альбом және бір альбом 345 теңгеге, 540 теңгеде ол қойын дәптер. Енді сұрақ, шартын жазып болды қысқаша. Олардың қайсысы көп және қанша ақша артық жұмсады? Енді Әлия мен Сырымның белгісіз қанша ақша артық, демек белгісіз теңге артық деп көрсетіп қоямыз. Енді шешуін жазып бастаймыз. Әлия мен Сырымның қайсының көп және қанша артық жұмсағанын табу үшін біз әр оқушының қанша ақша жұмсағанын жеке тауып алуымыз керек. 9 теңгеден 5 дәптер. Демек, 5 дәптердің әрқайсысы 9 теңгеден деген сөз. Демек, көбейту амалы арқылы біз дәптерге жұмсалатын ақшаны табамыз. Және 540 теңгеге ол қойын дәптер сатып алған. 9 теңгеден 5 дәптер және қойын дәптерді бағасын табу үшін біз қосу амалы арқылы табамыз. Демек, 9 пен 5-ің көбейтіндісі 40, 540 пен қосындысы демек 585. Демек, Әлия 585 теңге жұмсаған. Енді Сырымның жұмсаған ақшасын есептейміз. 9 теңгеден 4 дәптер. Жаңағы айтқанымдай, 5 дәптердің әрқайсысы 9 теңгеден болған соң көбейту амалын қолдандық. Бұл жерде де Сырым дәптерге қанша ақша жұмсағанын білу үшін біз 4 пен 9-ды көбейтеміз. Өйткені 9 теңгеден 4 дәптердің әрқайсысы 9 теңгеден. 9 теңгеден 4 дәптер және 345 теңгеге альбом сатып алған. 9 пен 4-ің көбейтіндісі 36, 345-ге 36, демек 381 теңге жұмсаған Сырым.
Енді белгісіз теңге артық қайсының көп және қанша артық ақша жұмсағанын білу үшін біз, яғни айырмашылығын табу үшін біз үлкен саннан кіші санды азайтуымыз керек. Демек, Әлияның жұмсаған ақшасынан Сырымның жұмсаған ақшасын біз кемітеміз. 204. Демек, жауабына біз жазамыз. Әлия 204 теңге артық жұмсаған. Демек, жазамыз. Әлия 204 теңге артық жұмсады. Қысқаша жазып қойып, балалар оны толық жазу керек.